баршаңызға мына жерде тұрған көкөністерден ең дәмді, ең тойымды, пайдалы икра жасайтын боламыз. Бұл икраны әсіресе таңғы асқа жесеңіздер өте керемет болады. Сондықтан видеоның соңына шейін менімен бірге тамашалаңыздар. Міне қараңыздар, дәл осындай икра жасаймыз. Көкөністерден жасалған икраны дайындау үшін бізге тәтті бұрыш керек. Қызанақ, пияз, сәбіз және кәділер керек болады. Содан соң қосымша бізге сахар керек, тұз, бір стакан сұйық май керек. Ең алдымен осы жердегі тұрған барлық көкөністерді ірі-ірі етіп турап шығамыз. Осылай ірілеу етіп тураған көкөністердің барлығын үлкен кастрюльге салып, езілгенше, жұп-жұмсақ болғанша қайнатып пісіріп аламыз. Сондықтан осылай етіп, үлкен етіп турай берсеңіздер болады. Міне барлық көкөністерді ірілеу етіп турап алдық. Мына жердегі туралған көкөністердің барлығын осы үлкен кастрюльге салып шығамыз. Ең алдымен бір стакан сұйық майды құямыз. Содан соң пиязды, сәбізді барлығын рет-ретімен саламыз. Енді барлығын салып қойдық кастрюльге. Енді отқа қойып, жайлап қайнатамыз. Жай отта қайнауы керек. Шамамен барлық көкөністер пісіп болғанша 40 минуттай қайнатамыз. Мінекей қараңыздар, барлық көкөністеріміз пісті асықпай. Енді осы көкөністерді сіздердің үйлеріңізде осындай блендер болған жақсы. Осындай блендерден барлық көкөністерді пюре сияқты етіп еземіз. Мінекей қараңыздар, осында етіп, пюре сияқты етіп, міне езілді. Пюрелерімізді осындай бөлек бір кастрюльге құя береміз. Қалған піскен көкөністерді де осылай блендер арқылы езіп аламыз. Міне барлығы дайын, қараңыздар, түсінен көрініп тұрғы дәмді екені, күшті болып шығатыны, пюренің өзінен көрініп тұрғы. Енді біздер қосымша спецтарын салып шығамыз, дозын саламыз, содан соң сахар саламыз. Жақсылап араластырып аламыз, содан соң сахарымыз, тұзымыз ергенше отта 5 минуттай қайнатып аламыз. Міне,
көкөністерден дайындалған икрамызды банкілерге құйып, аузын мұқияттап жауып аламыз. Бұны қысқы мезгілде жесек, әсіресе таңғы асқа жесек өте пайдалы. Балаларыңызға нанға жағып берсеңіздер өте дәмді болады. Қыздар, осылай нанға жағып жесеңіздер күшті дәмі деген керемет болған өз-өзіңізді ұстай алмай жей бергіңіз келеді бар ғой. Әсіресе балаларға таңғы аста білесіздер аппетиті болмайды. Осы икраны жасап берсеңіздер өз қолымен балалар міндетті түрде таңғы асын ішіп тауысып кететін болады. Сондықтан қыздар, осы рецептпен икраны жасап алыңыздар.